Assalamu alaikum ағайындар. Біз деген ана серый машинаның жырымен Шымкентке шықтық. Мотор алып келуге. Бұйырса жолдамыз. Аман есен жаланмандығын берсе Шымкентке барып, мотор алып, Алматыға келіп бұйырса салатын боламыз. Aslında коробканың майының бәрі ағып кетті. Бет алла жаламандығын берсе жетеміз деген ойдамыз. Сапар ғой, сапар. Бәрмен қарай өзіміздің сапарымызды жалғастырып жатырмыз. Сапар деген осындаймен қызық. Өзіміздің немқұрайлылығымыздың себеп болуымен машинамыздың несі кетіп қалды. Коробкасы кетіп қалды. Получается, бір-екі вообще жоқ почти. Алла бұйырса, жетеміз деген ойдамын. Шымкентке моторға разборға келдік. Қараңыздар. ВАЗ-ың разборына келіп, фураның разборына келіп кеттік қой. Мына моторларды қарасаңыздар сіздер. Мына 14 аласыңдар ғой, короче. Мына бір мотордың бағасы $10,000. Что там? Сұмдық, қараңыздар, поддонды полный шыртып, блоктың бәрін айырып жіберген ғой. Сұмдық. Май бармайған, полный қысып кеткен. Жүріп көген пятнашка екен. Бұйырса осыдан шешіп аламыз. Бағландар еттеп. Іздеген есігіміз прям табыла салды. Жеріне ештеңке жоқ. Дискінің мына жағы кетіп қалған еді ғой. ВАЗ-ды шашып тастаған. 14-ті. Приора. Бірнеше багаждар жатыр, кәдімгідей пятнашканың. Бұйырса ошақтан мотор, есек. Ана 14-ке керек заттың барлығын алатын боламыз. Мінекей ағайындар, моторымызды алдық. Құдай керек қылмасын, бірақ шөрнияшық тағы да алдық, керек болады машинаға. Яқта есігімізді алдық, целый. Ана жақта капот алдық 14-ке. Одан кейін міне мына Audi-дің несі кетіп қалды ғой, коробкасы. Коробка алдық, привозной. Hey, let's get it. Throw dirt in my name as far as I came. Dying a legend, 2 feet in the grave, y'all in my lane. Been the greatest, I'm burning down all these stages. Independent, did it solo, so these labels better pay us. I'm the champion, top dog in the scene. Had 6 figures. Ағайындар, біз әрмен қарай өзіміздің видеомызды жалғастырайық. Шымкенттен мотор алып келдік. Моторымыз мінекей дайын тұр. Бұйырса жуып шайып тазалап қойдық, алды өздеріңіз көргендей. Одан кейінгі мәселе, машинаны алғалы біз ішін ашып ештеңені шығармадық. Машинада не бар, не жоқ біз әлі білмейміз. Сондықтан сіздермен бірге көрейік, қандай не бар. Генератор маховигі бар екен. Өте қызық. Бір жақ колодкасын ауыстырған екен, бір жағын ауыстырмаған. Неге олай? Өзіміз ауыстырып аламыз. Бензонасос. Новый. Өте жақсы не? Грантовский мотор болған ба? Огнетушитель бар екен.
Датчик алынған. Ой, бұл. Нурик. Кел айналайын, перчаткамен. Блок көтере алмайатырмын. Блогы бар екен. Так, бізде бұл жарайды ғой. Калин бұл жарамай ма? Енді біз бұған асуы басымызды қатырғымыз келмеді, шыны керек. Онда заряженный болып тұрған мотор оласаған бізге жеңіл болды. Мына жарайтын заттарын отдельно сатсақ та болады. Корзинасы бар, ГРМ. Штиф. Генератордан көрінген. Білмеймін. Біз алғалы шыны керек вообще қарамадық. В принципе, барлық зат бар. Мынау керек не? Штифтікі. Мына затты мойкаға береміз, или жаңасын алу керек сияқты. Жаңасын алған дұрыс сияқты негізі. Мықты вакуум бар екен. Не бар екен? Кәдімгі аптечкамен жүр ғой ағайындар. Придахнай келсе қойып ішіне. Қандай дәрі? Валидол дей ма сондай? Сұрық өтіп кеткен ғой. Баллончик бар екен. Қара баллончик. Керемет. Керек бізге. Мусормен бірге алыппыз ғой. Қамшықтар бар екен. Жақсы. Болотовый. Любой 14-те штамп краскілегінге обязательно бір кар не жүреді. Баллончик краска жүреді. Нормально. Тряпка. Любой вазда бір ГРМ запаспен жүреді. Сенім жоқ. Волюметр. Колодка. Әбден тартқан сияқты бұл жүрді колодкадан. Машинасы трайт етіп. Ауыстырмаған зат жоқ сияқты. Свечный провод екеу жүр. Тағдар. Граната пыльник бар екен. Жақсы. Үшеу. Төртеу. Басқасы басқа. ПСО LED болмаса ол 14 ба. Құдайға шүкір домкрат бар екен. Кір сабын. Тағы свечный провод. Наңыраңдыр. Сатам. Жазады екен. Керек болады. Газой. Герметик таппай су мияқты бар екен ғой. Стройкада істеген ба? Басы кетіп қалған. Датчик холостой ход. Датчик холостой ход. Датчик холостой ход. Датчик коленвал. Лямдазон. Улитка. Оборотпен әбден тартқан сияқты ғой. Оборот ойнап, трайт едіп. Осы ішінден майдашты болттар қалды. Оның бәрі ескі моторлық сияқты. Енді ішін көрейік. Қызық сияқты. Так. Руль типа спортивный. Орындық. Пожалуйста, сынып кеткен. Наңғыраңдар. Как будто ремень тақпасаң чиқылдайтын сияқты. Бұл иномарка керек зат, айналайын. Бұны тақсаң да чиқылдамайды, тақпасаң да чиқылдамайды. Бардачок кешір. Оригинал. Шеу бар екен. Глушитель ұстайтын не ғой бұл? В принципе, осы терезелердің барлығы
Ручной. Бұйырса осының бәрін электропакет қоямыз. Мордасын ауыстыру керек болып тұр. Руль шешіп көру керек. Артында бір пластмасс болады. Подшипник сияқты. Сол не кетіп қалған сияқты. Капот жағын көрейік. Капот жағы мотор жоқ. Капот жақта мотор жоқ. Тоқтарының барлығы шашылып жатыр. Тоқтарының барлығын жинаймыз. Бізде ой болып тұр қазір. Телевизорды мордасын жалпы мына жерден ауыстырсақ па деген ниет бар. Егер біз морда тауып жатсақ. Неге? Себебі астын қара. Астынан түсірсең болады. Телевизордың жағдайы мүшкіл. Кәдімгідей өте неаккуратно варс етілген. Осыны ауыстырсақ па деген ниет бар. Болды. Walls closing in, I guess that I'm going big. So point of moving, you ain't been close to this. I know you as a student when the chosen brewing, all emotions growing. Choose to stop that in my bag and they feelings usually. You see the balance if you knew he been a maverick before it had me in a two-seat with my homies. Still a visionary till the movie, so only those who would get the picture choose me. So stop talking like you know some. You crop watch and go and grow some. They start jotting from the sofa, talking out your wallet, but you confident with no dub. Bass, earth shattering, got the plans to make the coast break. Keep acting like you can stop me with a closed gate. Keep acting like how I kill it ain't a cold case. High above the law, defy the odds, why the rules been. Айындар бұйырса келесі бөлімде машинамыздың мордасын, телевизорын ауыстырған амбеттің барлығын түсіретін боламыз. Одан кейін мотор салсақ па деген ниетіміз бар. Осы бөлімге лайк, комментарийлеріңіздің барлығын аямай, бізден бірге болыңыздар.